Жамбыл облысында газ баллоны жарылып, екі адам жарақат алды, оның бірі 14 жастағы бала. Облыс орталығына жақын маңдағы Шайғор ауылындағы жер үйде 3 литрлі газ баллоны жарылып кеткен, салдарынан үйдің терезелері сынып, қабырғаларына сызат түскен. Жағдайлары орташа тұрақты. Газдың жарылуы алдын ала болжамды себебі газ баллонда осы суық жерден жылы жерге кіргізу салдарынан газдың ұлғаюы нәтижесінде жарылу оқиғасы орналған. Жарылу оқиғасы кезінде жану оқиғасы орын алған жоқ. Ал Қарағанды қаласының маңындағы Дубовка елді мекенінің тұрғыны өрттен аман қалу үшін үшінші қабаттың терезесінен секірді. Салдарынан әйел адамның жолыны зақымданған. Бұл жағдай құтқарушылар жеткенге дейін болды. Төтенше жағдай қызметкерлері келгенде кіреберістегі баспалдақ алаңы жанып жатқан. Құтқарушылар үшінші қабаттың терезесіне баспалдақ қойып, газға уланған ер адамды сыртқа алып шыққан. Жалын үш пәтерді шарпып үлгерген. Өрт отты пайдалану кезінде қауіпсіздікті сақтамау салдарынан пайда болған.